өзге де жаңалықтарға елде тұрғын саласын несиелендірудің жаңа механизмі қалыптаса ма ұлттық банк енді қандай қадамға барады жеті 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 жиырма жиырма бес және баспана хит бағдарламалары толық жабылған соң халық қайда барып қандай несие рәсімдейді көптің көңілін алаңдатқан мәселеге тілшімізде зер салған еді көрейік қазақстанның тұрғын үй нарығы кейінгі жылдары тұрақты өсім көрсетіп келеді жылына 15-17 миллион шаршы метр баспана салынады оған қол жеткізудің сан түрлі жолдары бар халық арасында ең танымал жеті 20 және баспана хит бағдарламалары енді бұл тізімде болмайды ал олардың орнына үкімет ұлттық банк және бәйтере холдингі бірлесіп баламалы шарт ұсынуы қажет қазір мәселе қарастырылу үстінде ұлттық банк өкілдері бүгін жаңа механизмнің қалыптасатынын жеткізді осыдан үш жыл бұрын іске қосылған жеті жиырма жиырма бес және баспана хит бағдарламалары аясында сексен жеті мың қазақстандық үйлі болды қатары тағы толығушы еді бірақ ұлттық банкке қарасты қазақстанның тұрақтылық қоры халықты баспанамен толық қамтып үлгермеген екі бағдарламаны тоқтату туралы шешім қабылдады анығы алғашқысы биыл жыл соңында ал екіншісі келер жылы жабылады бірақ қазірдің өзінде өтініш қабылдау кей банктерде тоқтатылған сейчас ну қазір халық жаппай банктерге ағылып жатыр бұл екі бағдарламаның жақын арада тоқтайтынын естігендер үй алуға көп өтініш білдіруде олар келешекте мұндай механизм мүлде болмайды деген пікірде ал басқа шарттармен үй алғысы жоқ мәселен баспананың 50% ақшасын жинап сосын ипотекалық несиеге қол жеткізуге ниет білдірушілер аз оған көпшіліктің мүмкіндіктері де жетпейді баспана кейт арқылы екінші нарықтан ал жеті жиырма жиырма аясында жаңадан салынған үйлерді алуға болады жылдық пайыздық мөлшерлемесі әлдеқайда төмен енді екінші деңгейлі банктер тұрғын үй ипотекасын тек он бес немесе одан да көп мөлшерде береді алдыңғы екі бағдарламамен салыстырғанда үстемақы екі есе көп Но у нас есть собственные программы халыққа бізде ипотекалық бағдарлама ұсына аламыз бірақ жылдық пайыздық мөлшерлеме он үш басталады алғашқы жарна 20% процент немесе одан да көбірек болуы мүмкін егер болмаған жағдайда қосымша мүлікті кепілге қойсаңыз болады несиені өтеу мерзімі 20 жыл ай сайынғы төлемді ыңғайға қарай таңдай аласыз ұлттық банк өкілдері бұл екі бағдарламаға ұқсас жаңа механизм ойлап табамыз десе үкімет арендалық және кредиттік үй құрылысын жалғастыратынын айтты биыл жоспар бойынша мемлекеттік инвестиция есебінен бір бүтін оннан төрт миллион шаршы метр баспана салынады жиырма бес мың отбасы жаңа пәтерге ие болады бірінші кезекте әкімдіктің үй тұрғандар баспанамен қамтылады шаңырақ бағдарламасы аясында ә, тағы да ә, биылға жүз 180 сексен қаражат қаралған ә, сол қаражат аясында ә, займдар ә, кезекте тұрған азаматтарға берілетін болады мемлекет үкімет тарапынан осы нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында жүзеге асырылып жатқан бағдарламалар жеңілдетілген займдар ол өз жалғасын табатын болады ел бойынша әкімдіктердің үй әлі алты жүз адам барын ескерсек баспанаға мұқтаж жандар мәселесі жақын арада толық шешімін табады деу қиын проблема тіпті күрделеніп кетуі мүмкін себебі халыққа тұрғын ипотекасын тиімді шартпен рәсімдеу жолдары қалмады баспаналы болам дегендердің ендігі үміті үкімет пен ұлттық банктің бірлесіп ұсынатын жаңа бағдарламасында рауан мыңбаев диас қабланбаев хабар жиырма